Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Судья қонағы Алматы облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Шарапиев. Қош келдіңіз. Алдымен әдеттегідей сюжет тамашалап алайық, сұхбатымызды содан кейін бастаймыз. Бүгін республикада коронавирус жұқтырған тағы 27 адам тіркелді. Науқастар Қызылорда, Қарағанды, солтүстік және шығыс Қазақстан облыстары, Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларынан. Елімізде қауіпті індет жұқтырғандар саны 979 адамға жетті. 110-ы жазылып шыққан. Жалпы еліміз бойынша науқастармен байланыста болған 21 мың адам оқшауланған. Өкінішке қарай COVID-19-дан бүгін 2 науқас көз жұмды. 41 жастағы әйел Өскемен қаласының тұрғыны. 12 сәуір күні ауыр жағдайда қабылдау бөліміне жеткізілді. Сынама нәтижесі науқастың коронавирус жұқтырғанын көрсетті. Жансақтау бөлімінде жатқан әйелдің жүрегі бірнеше рет тоқтаған. Дәрігерлердің айтуынша, марқұмда қауіпті вирустан бөлек өкпелерінің қабынуы, токсикалық миокард, жедел респираторлық стресс синдромы және ауыр алкогольдік интоксикация болған. Ал көз жұмған екінші азамат Ақмола облысынан, 84 жастағы қария қарттар үйінде тұрған екен. Марқұм 5 сәуір күні Көкшетау теміржол ауруханасына карантинге жабылған. Жағдай ауыр болған, дейді мамандар. Жалпы елімізде қауіпті инфекциядан 12 науқас қайтыс болды. Оның төртеуі Ақмола облысынан. О, короче, самолет вот он залетает, Талдык, Шаржа. 11 сәуір күні кешкі сағат 21:30-да Шаржа Талдықорған бағытындағы әуе рейсі облыс орталығына қонды. Әуе кемесінде 135 жолаушы болған. Барлығының қызуы тексеріліп, сынама алынды. 45-і облыс орталығындағы қонақ үйге, 90-ы Текелі қаласында орналасқан профилакторияға жатқызылды. Қазіргі уақытта келген 135 жолаушының барлығының анализдерінің қорытындысы шықты. Ешкімнен коронавирустық инфекция анықталған жоқ. Енді олар бірнеше күн бізде болады да, облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес барлығы тұрғылықты жері бойынша үйлеріне жеткізілетін болады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір мазалап жүрген сұрақтарыңыз болса, студия қонағына қойсаңыздар болады. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Хабарласыңыздар, біз сіздерден хабар күтеміз. Асхат мырза, Талдықорғанға келген ұшақ жөнінде кейінірек айтармыз. Бір түннің ішінде 9 адамның еңбекші қазақ ауданында тіркелгенін бәріміз естіп көріп біліп отырмыз. Я, ол кісілер кімдер, кімдермен қарым-қатынаста болған, жалпы осы жөнінде кейінірек айта кетсеңіз. Еңбекші қазақ ауданында 9 адам тіркеліп отыр. Бұл кісілердің барлығы 3 күн болды провизорлық стационарда оқшауланған. Демек, бұлар алдында Талғар ауданында COVID-қа 10 нәтиже көрсеткен адаммен қарым-қатынаста болған жанұясы. Толығымен сол 9 адам сол күні бірінші күннен жатқызылған. Бір жанұяның адамдары ма? Бір жанұяның адамдары. Және олардан сынама алынған, ол бүгін түнде 10 нәтиже көрсетті. Олар енді бұл жерде садоводческое хозяйство деген Көктал деген бар, Еңбекші қазақ ауданында сол жерге карантин жарияланған болатын. Осыдан бір жеті бұрын. Сол жердің тұрғындары. Бұксілерде ешқандай енді қауіп жоқ, дене қызулары нормада, ешқандай ауру белгілері жоқ, бірақ енді анализдері оң нәтиже беріп отыр. Сондықтан олар анализ шыққан кезінде инфекциялық стационарға ауыстырылды. Олардың үйлерінде дезинфекциялық жұмыстары жүргізуде. Бірінші сол үйдің мына ауырған адам жұмыс жасайтын жердің бәрі ол аптекада жұмыс жасайтын адам сол түгел мини-маркет жұмысын тоқтатылды. Ол мини-маркет түгелдей дезинфекциялық жұмыстары кешеден басталып кетті.
о жердегі істейтін адамдардың бәрлігі жұмыскерлер провизорлық стационарға жатқызылды. Олардың бәрінен сынама алынды жұмыс үстінде. Енді бұл жердің нелер қожайындары бәрлігі 100% сол жерде жұмыс жасайтын адамдарды толығымен ауыстырады. Енді қарым-қатынаста болған адамдар, жаңағылар 14 күн бақылауда болады. Үй карантиніне кетеме демек? Жоқ. Провизорлық стационарда 14 күн бақыланады медициналық қызметкерлеріне. Одан басқа да қарым-қатынаста болған адамдар жайында ақпар берген жоқ па? Енді одан басқа қарым-қатынаста біз кеңейтіп отырмыз. Бұл кісілер енді жақын қарым-қатынаста болған адамдар. Енді кеңейтіліп, ол жұмыс тоқтамайды. Ол күнделікті түнімен-күнімен жұмыс жасап отыр. Сіздердің тараптарыңыздан қандай да бір шешім бола ма? Мәселен, Қызылорда облысында бір ауыл бірақ карантинге жабылған, білесіз. Ал енді Еңбекші Қазақ ауданы дәл қазір өршіп тұрған өңір болғаннан кейін ол өңір аудан бірақ карантинде болуы мүмкін бе? Қазақ ауданы карантинге жабылады. Қашаннан бастап? Ертеңнен бастап. Енді облыс әкімшілігімен қарастырып жатыр. Алматы облыс карантинге жабылу сұрағы қарастырылып жатыр. Жақын арада бүгін ертен ол сұрақты қол қойылады. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе, мен сұрағым мынандай Асхатқа. Мына өткен жолы 135 адам шұрғалып көліп деді. Содан кейін айтып отыр, бұлар вирус жұқтырмаған, бұлар тексертіп деп отыр. Ол 14 күннің ішінде шықпай ма? Оның қорытындысы қалай? Бұлар сұрағы айтып отыр. Екінші сұрағым, мына именно таза Талдықорған қаласына ана кісілерді не үшін алып келіп ұшырып алып келді? Осыке басқа Астанаға или болмаса Алматыға не ұшырып алып келмеді? Не Талдықорғанға алып келді? Оны шешімді кім шығарды ондай? Рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, көкейдегі сауалдың бірі осы еді. Дұрыс, иә, өте орынды сұрақ. Бұл енді 135 адам жаңа барлығы білетіндей барлығының сынама алынды. Иә, біз білеміз 14-тің ішінде ол нәтиже болуы мүмкін. Сондықтан бұл кісілер қазір ертен сағат 9-да арнайы автобустармен өздерінің үйлеріне дейін жеткізіледі. Ешқайда шықпай, ешқайда бармай. Сол жерде 24 күн үй карантинінде медициналық бақылауда болады. Енді мына неге Талдықорғанға шығып келді деп отыр ғой, ол енді біздің құзыретке кірмейді. Бізге сондай мәлімет түсті, біз өзіміздің жұмысымызды 100% атқардық. Қар салып, оқшаулап, анализдерін алып. Қай өңірдің азаматтары екенін айта аласыз ба? Мәселен, қазір Қазақстанның әр қаласынан тұрғындар. Талдықорғаннан бар ма ол ұшақтың ішінде? Талдықорғаннан жоқ. Мәселен, қазір барлық жаңағы ірі мегаполистер карантинге жабылған. Ол кісілердің кіруі шығуы қалай болады? Жаңа мен айтып кеттім ғой, арнайы автобустар үйлеріне дейін апарып тастайды. Ол әкімнің шешімі, өз шешімі. Жақсы, бұған дейін осы ұшақ келе жатыр деген уақытта әскери госпитальға жатады деген де ақпар болған, бірақ қала ішіндегі бір қонақ үйге орналастырылған және жартысынан көбі текеліге жіберілгенін естідік. Не себепті қала ішіндегі қонақ үй таңдалды? Ол рас, госпиталь, әскери госпиталь самолетті күдік болатын жағдайда госпитальға жатқызылатындай жағдайға дайындалған. Алдын ала. Бұл кісілерді бөлу жағдайы арасынан ылғи жастарды таңдап текеліге апарып жатқыздық. Ал енді жастар үлкендеу, мына енді үлкен ауруханаларға жақынырақ болсын деп. Бірақ қазіргі уақытқа дейін бұл кісілерді екі рет күніне қарап отыр. Дене қызуларын, басқа да бір белгілері болған жағдайда біреуінде де ешқандай белгі жоқ. Ішінде балалар бар ма? Бар. Саны қанша балалар? Так, 9 бала бар ішінде.
бәрі бақылауда. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш, көрермен. Сіз байланысқа. Сәлеметсіз. Мен сұрағым, саяжайға жабыла ма, жоқ, Есік қаласында жабыла ма карантинге? Рахмет көрермен, сауалыңызға. Я Еңбекші Қазақ ауданына қатысты айтып тұр ғой. Қазіргі таңда 4 күн болды саяжайлардың 5-еуі, көршілес саяжайлардың барлығы карантинге жабылған. Енді Еңбекші Қазақ ауданы түгел карантинге жабылады. Көрермені Есік қаласы. Өз сұрағына жауап алды деп есептейік. Мынау әріптестеріңіз бүгінгі сағат түскі 15:00-дегі брифингте Астана қаласында республика бойынша 211 дәрігердің дәл осы вирусты жұқтырғанын ресми мәлімдеді. Алматы қаласының өзінде 2 күннің ішінде 27 дәрігер тіркелген. Біздің облысқа қарасты, мысалы үшін, әрбір қазір аудандарда тіркеліп жатыр, онда қызмет ететін дәрігерлеріміздің сақтық шарасы қалай? Бұл біздің отандық жаңағы мамандардың, дәрігерлердің бұл вирусты жұқтырып алуы, біздің қорғаныс құралы киімдердің жаңағы нашарлығынан ба, жоқ өздері дұрыс қолданылмай жатыр ма? Бұл жерде енді түрлі себептермен болып жатыр. Ең біріншіден енді мамандар дұрыс қолданбады қорғану құралдарымен. Екіншіден, бұл бүткіл дүние жүзінде бұл жаңа танымайтын вирус. Сондықтан болатқан жағдай, ол бүткіл елдерде де болатыр, осындай жағдай. Өткен аптада біздің жаңағы әскери қызметкерлердің жұмылдырылуымен 3 күнде Іле ауданында 3 күннің ішінде әскери госпиталь жаңағы 100 орындық, 500 орындық оқшауланған бөлмесік барлығы дала госпиталі салынды. Неге жаңағы ұшақпен келгендерді осы жаққа орналастырмадық? Болмаса ол не үшін? Ол госпиталь. Ол енді ол сұрақты шешу мен құзыретіме кірмейді. Бірақ бұл дала госпиталі қосымша ауру көбейіп жатса, соған дайын тұратын госпиталь. Ал енді мына ұшақта ешқандай белгілері бар адам болған жоқ. Сондықтан ол жер инфекциялық стационарға бірдей госпиталь, далада болса да барлық құрал жабдықтар бар. Толық қамтамасыз етілген. Е. Сондықтан ол жерге тек қана ауру белгілі бар, ауру адам барып емделеді. Асат мырза, естуімізше Талдықорған қалалық емханасында дәл осы жаңағы вируспен күресетін мынау дәрігерлеріміздің қазір үйге емес, қонақ үйге орналастырылған жөнінде естідік. Бұл немен байланысты? Бізде қалада қауіптілік бар ма, жоқ әлде қандай да бір сақтық шарасы үшін бе? Анықтап айтып беріңізші осы. Медициналық қызметкерлер барлық өңірлерде ауру тіркелсе де тіркелмесе де сондай шешім шығарылған министрліктен. Олар өзінің жанұясына не болмаса қарым-қатынаста болатын адамдарға қауіп төндірмеу үшін олар осы уақытта басқа бір белгіленген жерде тұрады, басқа бір бөлек арнайы көлікпен тасымалданады. Сол үшін. Қорғаныс киімдерінің барлығы толық жеткілікті ме бізде? Қорғаныс киімдер қазіргі таңда жеткілікті. Бұны министрліктер шешіп атыр, шетінен заявка жасалынып, олар әкелініп жатыр. Бірақ қорғаныш киімдері, өздеріңіз білесіздер, бетперде сияқты бүткіл әлемде тапшырып отыр. Дәл қазір қаламыздағы бетперде тапшылығы жоғары деп айтасыз ба? Жоқ, енді қазір Талдықорған қаласы бойынша бетперде тапшы. Елдің көбісі өздері тігіп жатыр, басқа мекемелер тігіп жатыр, қазір ол сұрақ тұрған жоқ. Жақсы, WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы көрермендерімізден де сұрақ келген екен. Соның біреуін оқып берейін. Ассалаумағалейкум. Қытайдағы вирустың бізге таралуын шетелден келген жолаушылар алып келді. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында еліміздің басқа өңірлеріне таралуына ел аралық жолаушылардың таратуы себеп болды. Сұрақ, не себепті шетел және ел ішіндегі барлық жолаушылар тасымалын тоқтатпайды, қаладағы қоғамдық көліктерді неге тоқтатпайды дейді?
облысымызға қатысты жауап беріңізші. Енді халықаралық әуежайларды тоқтату ол үкімет деңгейінде шешілетін сұрақ. Ал енді қала ішіндегі көліктерді біз тек қана ресми көліктерді қалтырдық және ресми таксиді қалтырдық. Өйткені енді біздің сіз сияқты, мен сияқты жұмыс жасап атқан адам өміріне қажетті деген мекемелер жұмысын тоқтатқан жоқ. Ол енді су құбыры, свет, телевидение дегендей. Сол үшін олар бірдеңкемен жету керек қой жұмысқа. Енді бірақ олардың ішінде сақтық шаралары күшейтілген. Өздеріңіз білесіздер, дезинфекция жұмыстар жасалынып жатыр. Автобустың ішін, жолдарды басқа да бар. Бұған дейін облысымыздың бас санитары Қайрат Қажманұлы бүгінгі күнге дейін, қателеспесем, 5 қаулыға дейін шығарды. Сол қаулы бойынша қандай да бір тексерулер жүріп жатыр ма? Елдердің жүріп тұруы, жаңағы бейберекет көшеде жүрмеуіне байланысты? Дұрыс. Ол сұрақ күнделікті әкімнің және басқа да құзырлы мекемелердің бақылауында. Бүгін ғана осы полиция департаментінің басшысына осы айтылды. Осы бірақ қаулының ішінде ол шектеудің бәрі көрсетілген. Бұл енді шектеулер ертеңнен бастап өте қатан түріне енеді. Демек, Алматы облысы карантиндік режимге өтуі мүмкін деген сөз бе бұл? Иә, өтеді. Қай уақыттан бастап? Қол қойғанынан бастап. Ол ертең, я болмаса... Бір-екі күнде өтеді. Адамдар ең бірінші нені ескеру керек? Дәл қазіргі уақытта. Мәселен, бұл вирустың өршу уақытын осы сәуір айының аяғыменен май айын көрсетіп отыр екен. Енді бұл жерде бәр жерде көрсетіліп жатыр, бәр жерде айтылып жатыр. Ең біріншіден біз бұл жұқпаны қарым қатынасты үзсек қана сол кезде ғана тоқтата аламыз. Басқа ешқандай шара жоқ. Демек, адам үйінен шықпай тек қана үйде отыру керек. Болды. Ешқандай қазіргі таңға білесіздер, не вакцина жоқ, не ем бар, бірақ алдын алу шараларын бәрі жұмыс жасалынып жатыр. Енді тек қана біздің халық осы шараларын бәрін қатан сақтау керек. Иә, түсінеміз енді ол экономикалыққа да қиын болып жатыр, елде ақша жоқ, жұмыс жоқ. Бірақ басқа шығар жоқ. Тек қана біз солай ғана үземіз. Рахмет. Облыс бойынша карантинге жабылған Асыларман тұрғын үй кешені жөнінде де сөз қозғай кетейік. Алдымен хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланыс қабылдап алайық. Қайырлы кеш көрермен. Сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Мен сұрайын деп едім, қашан торговый домдар ашылады? Өйткені бізде көбісі босанатын кісілер бар, киім ала алмай жатамыз. Жақсы, рахмет көрермен. Сұрақ түсінікті шығар. Иә. Сауда үйлерін айтып отыр ғой бұл. Киім кешекке қатысты әсіресе. Олар жақын арада ашылмайды. Карантин біткен кезде ғана ашылады. Қазір карантиннің кезінде тек қана тамақ сату орындары ғана жұмыс жасайды. Болды. Егер облыс карантинге кететіндей болса, мәселен, сәуір айының аяғына дейін төтенше жағдайды созды мемлекет басшысы. Қанша уақытқа дейін карантин болуы мүмкін? Сол төтенше жағдай біткенше карантин болады. Жақсы, түсінікті. Енді мынау жаңа облысымызда карантинге кеткен Асыларман тұрғын үй кешені бірінші сәуірден бастап. Бүгін 13-ші күн болды. Ертең ол кісілерге белгіленген, тұрғындарға белгіленген 14-ші күн болады. Ертең Асыларман карантиннен босай? Бүгінгі күнге дейін Асыларманнан қосымша аурулар қосылған жоқ. Ертең, демек 13-ші күні, 14-ші күні ол кісілерден 24 сағат аралықта екі қайтара сынама алынады. Соның нәтижесі бойынша
мемлекеттік комиссия шешім қабылдайды. Карантинді тоқтату не болмаса. Бірақ оған қарамастан 14 күннен кейін адамдардың бәрі тағы да 10 күн үй карантинінде бақылану керек. Міндеттілі ме? Міндеттіледі. Дәл қазір біздің облысымыздағы жаңағы әрбір аудан шекараларына қойылған санитарлық тосқауыл. Тосқауыл демей кен, санитарлық бекеттер бар ғой біздің. Бекеттер. Иә. Жұмыстары қалай? Қадағалау жүріп жатыр ма? Жұмыстар жасалынып жатыр. Өздеріңізге белгілі 50-ден астам бекет бар. Ол жерде дене қызуын көтеріліп отыр. Енді өздеріңіз көріп жүрсіздер ғой. Машинелерді дезинфекциялау жұмыс жасалынып жатыр. Және адамдардың тізбесі жүргізіледі. Енді көп сұрақтар туып жатыр. Неге барлығын жазбайды? Иә. Бізде енді қаланың қасындағы орналасқан жерлерде күнделікті кіріп шығатын адамдар бар. Оларды ешқандай күнделікті жазып отыратындай не жоқ. Бірақ ол бекеттерде карантин жағдайы енсе, олар жай бекет емес, блокпостқа айналады. Карантиндік режимге өтетін болсақ, демек ешкім кірмейді, ешкім шықпайды облыс бойынша. Жақсы, бүгін уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, сұхбат берген үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Жағымды жаңалықпен ғана жүздесейік. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен сіздермен ертеңгіге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар.